Әскери қызметкер Рысқали Еңсебаев 5 адамды өрттен құтқарып қалды. Одан алдындағы борышын өтеп жүрген кез келген сарбаз қай уақытта да көмекке дайын болу керек деп есептейді. Өзгенің өмірі үшін өз басын қатерге тіккен азаматпен тілшіміз кездескен еді. Тыңдайық. Кезекті жұмыс күннен кейін үйіне бет алған Рысқали Еңсепбаев екі қабатты үйден қара қою түтінінің будақтағанын байқайды. Өртеніп жатқан пәтерге ойланбастан кіріп, егде жастағы екі адамды алып шыққан. Тілсіз жау өрши бастағасын, екінші қабатта тұратын бір әйел мен оның екі баласын терезе арқылы шығарған. Енді басты құндылығымыз адамның өмірі, өмірін арашалап алып қалу қолдан келгенше. Орада әскери міндет те бар, өзім азаматтық міндетім де бар, орада оны құтқару. Ойланып, қарап, оны бағдарлап тұратын уақыт болған жоқ. Антына адалдық танытып, көпшілікті сүйсіндірген сарбаз Ұлан Мырзабайда 66-55 әскери бөлімінен. Видишь, тебе один приказал, а мы тебе всем народом просим, брат. Не могу. Что тебе мешает? Мешает приказ. Қаңтардағы қақтығыста жас офицермен бірге қатардағы жауынгерлер де табандылық танытты. Василий Ларичев басынан ауыр жарақат алғанына қарамастан бүлікші топты тәртіпке шақырған. Бізге қарай тас атып түрлі заттар лақтыра бастады. Қою түтін мен газдан көз ашу мүмкін болмай кетті. Дегенмен орнымыздан тапжылмадық. Сол кезде басыма белгісіз заттың тигенін сездім. Одан кейінгісі еміс-еміс есімде. Қасымдағы жолдасыммен орын ауыстырғанымды білемін. Жауынгер ерлігі елеусіз қалмады. Басын қатерге тіккен Василий Ларичев Ішкі істер министрлігі атынан құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалімен марапатталды. Мансұр Есқожин, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.